Хе-хе, папс. Хе-хе. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қайда бара жатсыңдар? А, дүкенге ма? Не алатындарыңды көрейік. Бірінші таңдау алма мен кәмпиттің арасында. Қайсысы пайдалы? Тамаша таңдау. Алма пайдалы. Енді сәбіз бен чипсы. Қайсысы пайдалырақ? Тамаша, сәбіз қытырлақ және пайдалы тағам. Жүзім бе? Әлде мармелад аю ма? Керемет! Жүзім тәтті және пайдалы таңдау. Брокколи немесе балмұздақ? Қайсысы пайдалы деп ойлайсың? Жарайсың! Брокколи витаминге толы. Пайдалы және зиянды тағамдарды үйрендік. Сау болыңдар!